Өткенде негізінен мен бір ұн болмайға, мен жайы барып қамда дүкенге. 3 килограмм ұн алдым, 3 килограмм ұнды мен сол кезде 870 теңгеге алыптым ғой. Мен сол кезде бағасын да қарамадым, мен бәрі заттарды алып алдым да, үйлергесін қарасам, ағы сыртында, қораптың сыртында 870 теңгеде жазылып тұр. 3 килограмм ұн 870 теңге, ол масқара, енді ол қымбат қой. Біз келгенде, 200 жыл назад 5 кило 500 теңге тұратынды. Почти на четверть подорожал. Тайыншанан бізде қымбаттап кетті. 100 теңге еді, 115 теңге, неге солай қымбаттап кетті? Вот соны айтыңыз. Көкшенан 80 еді, 90 теңге болып кетті. 100 теңге, почему көкшенан подорожал? Өңір мамандары бұл сұрақтардың жауабын былай қайырды. Өңірде бидайдың құны да артқан. Статистика деректері бойынша бидайдың құны жыл басынан 22.4%-ға ұлғайып, бір тоннасына 76 мыңнан астам болады. Бидай құнының қымбаттауына әлемдік нарық әсер етуде, дейді ауыл шаруашылық саласының мамандары. Бұдан бөлек курс айырмашылығын өзгеруде өз септігін тигізуде. Да, действительно, весенний период. Я раз, көктемде бидайдың құны тоннасына 100 мың теңгеге дейін шарықтап кетті. Алайда соңғы үш аптада бидайдың орташа бағасы 3-ші сұрып үшін тоннасы 85 мың теңге, 4-ші сұрып 80 мың теңгеге төмендеді. Жуық арада бұл бағалар көтерілмейді. Бүгінде облыста 2 миллион тонна бидай сақтаулы тұр. Ал олардан әзірленетін ұнның бағасын тұрақтандыру қоры бақылауға алған. Осы мақсатта қор өкілдері 1-ші сұрыпты ұнның 2 мың тоннасын сатып алып, өңір байханаларына килограммын 110 теңгеден өткізуде. Айгүл Бекетқызы, Ермек Махметов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.